Жаңа Қазақстан, жаңару мен жаңғырудың жолы. Президенттің жолдауында айтқан ұсыныстары бүгін сарапшылар талқысына түсті. Нағыз демократиялық елдің көрсеткіші ретінде саналатын бүгінгі жиын еркін форматта өтті. Мемлекет басшысының жолдауына бүгін сарап деген осы сарапшылардың отырысы болады. Сол отырыста және жолдаудың бағыттары негізі оны бағыттарын түсіндіру, халыққа жеткізу. Онымен қоймай, ол және қандай реформалар болды, қандай реформалар болады, қандай реформалар болады, алдымызға қойған қандай мақсат бар президенттің алдымызға қойған. Әрбіреуіміз сол жолда қандай шаралар атқарамыз, шешу жолдары, осының шешу тетіктері сол мәселелерге жеке-жеке тоқталамыз. Саяси трансформация бұл термин кез келген саладағы тамыр таныстықты жоюға, монополияның заманын келмеске келтіруге ықпалдасады дейді сарапшылар. Тағы бір мәселе. Халықтың сенім мандатына ие болған депутаттар, облыс әкімдері мен мемлекеттік орган қызметкерлеріне жоғары жауапкершілік жүктелмек. Ал олардың бармақ басты, көз қыстылыққа жол бермеу үшін қоғамдық кеңес жұмысы қатаң орындалады. Жаңа Қазақстан идеясы бұл қоғамдық трансформация. Және де мына бұған дейін мысалы қоғамдық кеңестер құрылды, я, бұл не үшін құрылды? Қоғамдық кеңестердің басты мақсаты бұл мысалы бюджетті қадағалау, жалпы депутаттардың, мәслихаттардың, басқа да мемлекеттік органдардың жұмысына ашықтықты, мөлдірлікті қамтамасыз ету. Бірақ өкінішке орай президент оны айтып өтті, қоғамдық кеңестер көбінесе өзінің функционалдық жаңа қызметін толық атқармай келді. Енді қазір мысалы барлық өңірлерде қоғамдық кеңестердің жаңа құрамы ланыватыр. Ол жерге шын мәнінде жан ашитын жаңағы ел азаматтарын белсенді азаматтар тарту мәселесі көтеріліп отыр. Президент ұсынысы бойынша партияларды тіркеу рәсімі едәуір жеңілдеуі керек. Тіркеу шегін 4 есеге 20 мыңнан 5 мың адамға азайту көзделген. Өңірлердегі өкілдер саны 600-ден 200 адамға төмендетіледі деді мемлекет басшысы. Қазақстан Республикасының мемлекет және қоғам қайраткері Жабал Ерғалиевтің айтуынша, көп партиялық жүйеге әуестенгеннен гөрі жастардың білімі мен кәсіби жетілуіне жағдай жасау әлдеқайда тиімді. Елді реформалау, жастарды тәрбиелеу мәселесінде әсіресе мына жастарға кәсіптік білім беру, кәсіби жастарды дайындау, облыс орталықтарында жас балаларды, жас буынды тәрбиелейтін жаңағы ұлттық қолөнер мектептерін ашу мәселесі. Біз партияларды көбейтіп, сол партиялар біздің ауылға барып мал баға ма, мағылмай жатқан, ауылға барып егін сала ма. Былтырғы жылы Қазақстанда картоп мәселесі болды, мен күлкім келді. Соны кім істетеді? Ең бірінші біз адам тәрбиелесі, адамның санасын тәрбиелесіне. Жиында жастар жағы да белсенділік танытты. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің студенттік парламент депутаты Нұржан Смағұлов жастардың білім мен жұмысқа орналасу мәселесіне ерекше ден қоюды ұсынды. Әсіресе елімізде ауыл шаруашылығы саласы секілді бағыттарда кадр тапшылығының бар екенін айтты. Закон о блогерах, то есть закон о СМИ. Бұқаралық ақпарат туралы заңға біраз өзгерістер енгізу керек деп ойлаймын. Әсіресе жалған ақпарат тарату, белең алған заманда қара басын ойлайтын, ішкі және сыртқы қарым-қатынастарға кері ықпалын тигізетін блогерлерге қатысты шара қабылдау керек деп есептеймін. Сонымен қатар құқық қорғаушылардың құқығын қорғау мәселесіне назар аударуларыңызды сұраймын. Жиын соңында Қазақстандық қоғамдық даму институты мен Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университеті арасында ынтымақтастық орнату мақсатында меморандумға қол қойылды. Жансұлу Женқұл, Дархан Мүжібаев, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.